Науырыз қазақша жыл басы. Бұрынғы кезде әр елде науырыз туғанда мейрам қылып, бас асып, қазан-қазан көжестеп, ауылдан ауылға, үйден үйге жүріп, кәрі жас, қатын қалаш, бәрде мәз болып, көрісіп, араласып қалушы еді. Қазақ газетінің 1913 жылғы науырыз айындағы санында жарияланған мақалада дәл осындай жолдар бар. Бұдан біз алаш зиялыларының ұлық мейрамды ұлт зердесінен шығармауға күш салғанын көреміз. Жалпы Қазақ газетінде науырызға қатысты мақалалар жиі жарияланып тұрған. Олардың әр қайсысын оқи отырып, арыстарымыздың ертең үшін жасаған ерлігін байқаймыз. Ал енді бүгінге келсек, халқымыз балалы үйдің ұрлығы жатпас дейді. Науырыз мейрамы туралы бүлдіршіндер айтсын. Науырыз қазақ халқының ұлттық мерекесі. Және де бұл мерекеде күнмен түн теңесіп, адамдар бір-біріне жылы сөздер айтып, лақтар төлдейді. Науырыз көктем, науырыз жыр. Ана мейірім шуақ нұр. Жан есім жан артқан, аққан буақ нәзік сыр. Мерекелізбен құтты болсын, ақ мол болсын. Анам науыз көже істейді, бауырсақ істейді. Сосын барып, біз оны бүкіліміз отырып, соны тойлаймыз. Науыз жылы басы, науыз көже ел асы. Науызда бас қосу да тілеу керек осына. Ақ мол болсын, қайда барса зор болсын. Мен наурызда қазақша көйлек кием, мен қамшымен билейм, ән салап би билейм. Мен сізге айтып берем, менің жерім тұпарым, сағашыны сухарым, туыс кен жерімде жеткіс мені тұпарым, ей тұпарым. Бауырсақ деген не? Бауырсақ. Ол бауырсақ. Неден жасалады? Неден жасалады? Оған керек ұн, керек сүт, керек жұмыртқа, керек тұз, керек қан, керек. Соны беріп қосып, араластырып, қамыр жасаймыз. Қамырды жайып, пісіреміз. Пісіріліп болған кезде бауырсақ болып шығады. Маған бауырсақ ұнайды. Қазақша көйлегім бар. Оның түсі көк. Оны менің апам тігіп берді. Оны мен наурызда киемін, ән айтып білем. Нау қазақша көйлек, нау қазақша бас килім. Мен сізге үлден айтпайым. Желісің үстінде жарығай. Сәйшіні шуда дұрыдеп, ауыдым әнім телен сай. Қашыған өзе күрізен, қауына қазап бірағы. Шыты бұл ашыр жүзге көрінбейінің топағы. Қолпаған жасы жейі жүзі. Мені адым Ерсат. Нұрыс күтті болсын. Науырыз келді еңмен ауыздерістеріме. Бүкіл қазақ тілімін бүкіл қазақ еліне.